Аларко холдингі Шымкентте 500 гектардан астам аумақты ірі жылыжай кешенің құрылысына 650 миллион доллардан астам инвестиция салуда. Бұл туралы премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Склярдың холдинг басшылығымен кездесуінде айтылды. Биыл аталған кешен құрылысы аяқталып, жобаның бірінші кезеңін пайдалануға беру көзделіп отыр. Сонымен қатар халықаралық стандарттар бойынша агро мамандарды даярлау үшін мамандандырылған академия салу қарастырылған. Айта кетсек, түрік холдингі 1993 жылдан бері елімізде қызмет көрсетеді. Бұған дейін Аларко консорциум құрамында үлкен Алматы айналма автомобиль жолын салу бойынша ауқымды инфрақұрылымдық жобаны іске асырған болатын.